Ветеринариялық санитарлық және өсімдіктер карантині бойынша бақылауды кеден органдары өз мойнына алу керек. Бұл кәсіпкерлерді біріншіден қағаз басылықтан құтқарса, екіншіден сол жерді меңдеген жемқорлыққа тосқауыл болады. Бүгін парламент мәжілісінде осындай жаңа заң жобасы қызу талқыланды. Қазіргі уақытта кеден одағының кедендік шекарасындағы көліктерді өткізу бөлімшесінде ветеринариялық тексерісті 3 бірдей орган – Ұлттық қауіпсіздік комитеті, Ауыл шаруашылық және Қаржы министрлігі жүргізеді. Мал немесе жүк тиелген көліктің иесі әуелі шекаралық бақылаудан, одан соң ветеринариялық және фитосанитарлық тексерістен, сосын барып кедендік, көліктік, санитарлық карантиндік бақылаудан өтеді. Ал мына заң жобасы қабылданса, шекарадағы бақылаушы органдардың саны азаяды, әкімшілік кедергілер жойылып, бастысы тексеру жүйесі тездетіледі. Ал депутаттарды кедендік органға қызмет етіп жүрген 200-ден аса ауыл шаруашылық маманының ары қарайғы тағдыры алаңдатады. 220 адам қазір күнде іссапарда бізде жұмыс атқарып жатыр. Олар енді жаңа айтып кеттім ғой, бекеттерде, орталықта. Олардың енді штаттары бізге берілінеді. Жаңадан енді ол өздері шешеді, істеп жатқан адамдар қала ма, қалмай ма. Бірақ сол үшін жаңағы осы функцияны атқаратын қызметкерлер, оларға сондай талап болады. Иә, олардың білімдері болу керек.